Мемлекеттік қызметкерлер костюм шалбарларын спорттық киімге алмастырды. Олар елімізде алғаш рет ұйымдастырылған республикалық спартакиадаға қатысып, өз өңірлерінің намысын қорғады. 16 команда спорттың 7 түрінен мықтыларды анықтады. Доданың жабылу салтанатына арна тілшілері қатысып, қай құраманың жеңімпаз атанғандығын анықтап қайтты. Әдетте бұл жандарды кабинетте маңызды құжаттарды ақтарып отырғанын көреміз. Ал қазір олар офистік киімдерін тастап спорттық алаңда жүр. Мұнда мемлекеттік қызметшілер шағын футбол, үстел теннисі, волейбол, суда жүзу, тоғызқұмалақ, қазақ күресі, бильярд сынды спорт түрлерінен өзараларында мықтыны анықтауда. Жарысқа еліміздің 16 аймағынан 500 адам қатысқан. Участие в спортивных соревнованиях. Мұндай жарыстар мемлекеттік қызметшілердің командамен жұмыс істей білу қабілетін арттырып, алда болуға жетелейді. Жеңіске деген құлшыныс арттырады. Мұндай қасиеттер мамандарға өте қажет. Жалпы спартакиада жоғарғы деңгейде өтті. Барлығы жақсы дайындықпен келген. Жарыстың қорытындысында 3-ші орынға Павлодар облысы тұрақтады. Күміс жүлде ақтөбеліктерге бұйырды. Ал Батыс Қазақстан облысының мемлекеттік қызметшілерінен құралған команда жеңімпаз атанды. Команды достойны. Мұндай жарыстар мемлекеттік қызметкерлердің спорттық ойындарға жақсы дайындалғаны көрініп тұр. Командалар мықты. Ең бастысы жарыстар барлығымызды жақындастырып, достығымызды арттыруға септесті. Бір-бірімізбен танысып, арқа жарға болып жатырмыз. Осындай додалар алдағы уақыттарда да болады деген үміттеміз. Жарыс қорытындысында жақсы ойынмен көзге түскен мемлекеттік қызметшілер де марапатқа ие болды. Мағжан Ахмадина, Илья Кудряков, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.